Елімізде орта білім саласын технология тіліне көшіру ісі биылдан бастап сынақ ретінде қолданыла бастады. Қазақстанның барлық аймағында күнделік атты электрондық жүйе қолға алынып, елдегі 7,5 мың мектептің 3887-сіне осы жоба енгізілді. Қазір білім саласындағы маңызды ақпараттық жүйеге жалпы саны 2,5 миллион адам тіркелді. Соның ішінде 1 миллион 467 мың оқушы жаңа жүйе бойынша 174 мың мұғалімнің назарында болады. Сонымен қатар 854 мыңнан астам ата-ана да күнделіктің арқасында баласының білім деңгейін бақылауға жалпы ұстаздар қауымын қағаз басылықтан арылту үшін және білім саласындағы былықтардың алдын алуға бағытталған жобаның жемісін уақыт көрсетеді. Мамандардың айтуынша, электронды күнделікте мұғалім мен оқушыға қатысты барлық іс-әрекеттер жазылып, ұдайы министрлік бақылауында болады. Сол күнделіктің ішінде әр ұстаздың өзінің несі дайындалып жатыр қазір кабинеті. Мысалы, мен бүгін оқу жоспарын жасадым ба, поручный планымды. Мен бүгін ата-анамен сөйлескенім, барлығы бірден сол пайдаланған кезімде ішінде отырады. Бұл ата-анаға да дұрыс, бұл сабақтың кестесін жасауға да дұрыс, бұл үй тапсырмаға да дұрыс. Мысалы, біз төртеуміз сабақ беретін болсақ мектепте, төрт мұғалім, біз бірін-біріміздің қанша уақытқа балаға тапсырма, үй тапсырмасын бергенімізді де көріп отыруға мүмкіндік болады.